Сбербанк пен Риоға шабыз. Наурыздың 14 күні Сбербанк өзінің кезекті акциясын бастаған болатын. Бұл шара бірнеше кезеңнен тұрады. Бүгін алғашқысының қорытынсы жарияланып, жеңпазға ұялы телефон табысталды. Енді оның байқаудың бас жүлдесі Риода Жанейроға жолдама ұтып алып, жазғы олимпиаданың ашылу салтанатын тамашалауға мүмкіндігі бар. Ал оған қалай бәсекелестік танытуға болады? Толығырақ келесі бейнематериалда. Өз клиенттерін әрдайым түрлі акциялармен қуантатын Сбербанк акционерлік қоғамы еншілес банкі осы күнге дейін үш бірдей байқау ұйымдастырып үлгерді. Алғашқысында тұрмыстық техникалар ұтысқа қойылса, екіншісінде бас жүлде автокөлік ойнатылған. Ал 26 жастағы Юлия Журавлева өткен жылы ыстық қыс деп аталған акцияда жеңімпаз атанып, сомасы 400 мың теңге болатын туристік жолдаманың сертификатын иеленген. Қаржы институты биыл да дәстүрін бұзған жоқ. Наурыздың 14 күні Сбербанк Виза компаниясымен бірге Сбербанк пен Риоға ұшамыз акциясы бастады. Участниками данной акции акцияға кез келген адам қатыса алады. Ол үшін клиент сомасы 100 мың теңге болатын депозит ашу керек. Кейін оған Сбербанктен сыйға виза төлем картасы табысталады. Клиент онымен 1 мың теңгеден басталатын транзакциялар жасау керек. Жалпы Сбербанк пен Риоға ұшамыз байқауы бірнеше кезеңмен өтеді. Алғашқысында ұялы телефон ойнатылса, келесілерінде планшеттер мен теледидарлар ұтысқа салынады. Ал соңғы кезең ол екі адамға арналған Рио-де-Жанейро қаласына 4 күндік жолдама. Ұтыс иесі жазға олимпиаданың ашылу салтанатын тамашалай алады. Байқауға қатысушы адам виза төлем картасымен жиі транзакция жасап отырса, оның жеңімпаз атану мүмкіндігі ұлғая түседі. Міне осы шарттарды орындаған Дмитрий Галат акцияның алғашқы кезеңінде жүлдеге ие болды. Жерман Бешастага Еразамат бүгін Samsung Galaxy S6 ұялы телефон ұтып алды. Айтуынша, бұл оның осындай алғашқы жеңіс екен. Негізі Дмитрий Галат қаржы институтының қызметін 3 жыл бойы пайдаланып келеді. Жалақыны да Сбербанктың картасымен аламын дейді. О том, что такая акция проводится, я увидел на официальном Сбербанктің осындай тамаша акция ұйымдастырып жатқандығын мен олардың ресми сайтынан көрдім. Бірден барып депозит аштым. Шарттармен танысқаннан кейін оны ұсынуға тырыстым. Мінекей жолым болды. Өте қуаныштымын. Негізі қаржы институтының қызметтерін әрдайым пайдаланып тұрамын. Өте ыңғайлы. Түрлі жаңашылдықтар ойлап тауып отырады. Қазір телефон арқылы да төлемдер жасауға болады. Бұнымен Сбербанк пен Риоға ұшамыз акциясы аяқталған жоқ. Байқауға қатысам деушілер әлі де болса депозит ашып, ұтыстан үміттен алады. Планшеттер мен LED теледидарлардың иелері мамыр және маусым аралығында белгілі болады. Ал бас жүлде Рио-де-Жанейроға жолдама маусымның 15 ойнатылмақ. Риат Шони, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.